Бағдарлама облыстық клиникалық аурухананың қолдауымен шығады. Облыстық клиникалық аурухана – сіздің саулығыңыз, біздің жетістігіміз. Түркістан облыстық перинаталдық орталық әр пенденің үмітін үкілеп, болашағына деген сүйіспеншілігін арттырған перзентханада жылына 10 мыңға жуық сәби дүниеге келеді. Қыз қайнаған қызмет барысында толға қысып, талықсыған әйелді бір ана құрсағындағы құлынның халін екі ойлап, қос тағдырға араша түскен ақ халаттылардың әрбір сәті әркімнің ертеңін шешеді. Мұнда толғақпен келген жүкті әйелдерді алдымен қабылдау бөлімінің дәрігерлері күтіп алады. Егер жүкті әйеліміз жоспарлы түрде келген болса, оның қабылдау пост бөлек, есігі бөлек, ол патология бөліміне кіреді. Ол жерде жоспарлы отаға келетін әйелдер бөлек есікпен кіреді. Егер де шұғыл көмек керек болатын болса, осы есіктен кіреді. Носилкасымен, фельдшерская бригадамен осы есікке кіреміз де. Шұғыл әрекет кезінде осы есікке кіріп, бекетіміз бар. Бұл КТГ аппаратымыз, баланың жүрек соғысын, баланың жатырдың ішіндегі жағдайын тексеретін аппаратымыз. Айтыңызшы, жалпы баланың жүрек қағысын тексерудің қаншалықты қажеттілігі бар, жалпы қалай тексереді бұның барлық тексеру барысы? Бізге келген әйелдердің бәрінің кіргеннен бастап, баланың 9 ай көтергеннен кейін баласын қолына ұстағысы келеді. Сондықтан бірінші баланың жағдайын тексеруіміз керек. Баланың жүрек қағысын, жиілігін, күштілігін, жайлығын көруіміз керек. Онан кейін ол ктг-де тек қана баланың жүрек қағысы емес, жүкті әйелінде жүрек қағысы, баланың демалысы, баланың қимылы бәрі осы ктг аппаратқа жазылады. лентаға. Ең бастысы осы жүрек қағысын тексеретін аппарат екен, түсінікті. Ол барлық әйелге тексеріледі, барлық әйелге. Кейбір кезде аудандардан жібереді, әйел баланың қимылдамай қалды, ішінен шетінеп қалды дегенде әйелдердің көбісі күмәнданып келеді. Сонда ол жөндегі растау үшін ктг аппаратты қосып, оған көрсетіп, УЗИ жөндегі көрсеткен УЗИ аппаратқа қосып, растайтындай тексертеміз. Егер де бәрі жақсы болатын болса, әйел жөндегідей патология бөліміне барады, жүкті әйелдердің или болмаса тоғатып тұрған болса, босану бөліміне барады. Егер де әйелге шұғыл жәрдем керек болатын болса, онда ол палатаға барады. Дәл қазір сіздерге пациент келді. Пациентті қалай тексеріп аласыздар алдын? Біздің орталыққа 8 ауданнан жүкті әйелдер келеді. Көмек алуға келген кезде бірінші постқа, осы бекетке келіп, акушеркамен паспортная часть толтырылады. Әйел танысып, туған жылын, туған күнінің бәрін сұрап, онан кейін әйелдің болған шағымдарын сұрайды. Онан кейін бекетке барамыз, жәндегідей баланың жүрек соғысын, әйелдің давлениесін, баланың іште жатқан жағдайын тексеріледі. Неге ктг-ға түсіріледі, ктг-да расшифровкасын бәрін көріп болып, егер де әйелге шұғыл жәрдем керек болатын болса, онда барамыз. 8 аудан деді, 8 ауданнан қабылдасыз. Ол қандай ауданнан қабылданады? Қандай аудандағы әйелдер сіздердің орталықтарыңызда және қандай жағдайда босана алады? Ол үкіметіміздің 92-ші постановлениесіне байланысты 8 ауданның Шардараның бірінші деңгейі өзінде қалады, екінші деңгейі Сарыағаш ауданына барады, екінші деңгейлік перзентханаға келесінің екінші деңгейінің, үшінші деңгейінің жүкті әйелдер бізге келеді. Сарыағаш ауданының үшінші деңгейге жіберілетін жүкті әйелдер бізге келеді. Түлкібас, Төле би, Ленгер, Ордабасы, Қазығұрт. 8 аудан келеді бізге. Аудандар жақсылап түсіндіріп беріңіз. Екінші деңгейлі, үшінші деңгейлі деген халық тілінде ол түсініксіз, қарапайым тұрғындар үшін. Енді денсаулық көрсетілімдеріне сәйкес қалай іріктеледі? Жақсы, бірден 4 балаға туған, басқа ақаулары жоқ жүкті әйелдер бірінші деңгейде босана алады. Егер де жатырында бір тыртығы бар, екі тыртығы бар әйелдер өздерінде бірінші деңгейде, екінші деңгейде қала береді босануға. Біздің перзентханаға бір тыртығы бар әйелдер өз босануға келеді. Ол
былтырдан бері біз сол бір тыртығы бар әйелдердің 60%-ін өз еркімен босанды. Операциясыз отаға берген жіберген жоқпыз, өздері босанып балалардың қолдарын ұстап кетті. Екінші екі тыртығы бар болса, бұрын отадан кейін температурасы көтеріліп бір ақаулар қосылған болатын болса, олар осложненный рубец дейді, олар бізге келеді. Онан кейін бар 8 ауданның жүкті әйелдерінің басқа да экстрагендальдық патологиясы болатын болса, олар бізге келеді. Онан кейін біздің 4-ші деңгейіміз Алматы, Астана, оған жете алмай, тез арада толғақ басылып қалған болса, бізге келеді. Біз 3-ші деңгейлі орталықпыз. Біздің орталыққа келген жүкті әйелдерге шұғыл түрде көмек керек болатын болса, онда осы палатамызға кіргіземіз. Бұл пит палата деп айтылады. Бұл жерге түскен әйелге сос звоногымыз бар. Басқаннан кейін бізге көмекке кезекші реаниматолог дәрігерлеріміз келеді. Бұл жерге көбінесе давлениесі өте жоғары, қан кетіп, бас ауырып, құсып, сондай шағымдарын келгенде жатқызамыз. Жағдайын білуге, диагнозды қоюға. Ауыр жағдайдағы әйелдердің барлығы осы жақта қалады. Дәл қазір осы палатада дәрігеріміз тұр екен, дәрігерден сұрап білсек, жалпы палатаның жағдайы, бұл жерде қандай медициналық көмек көрсетеді? Данияр Ерғали алатыңызшы бізге. Саламатсыздар ма? Мен жансақтау бөлімінің меңгерушісімін. Бұл жерде қабылдау бөлімінің пит палатасы реанимациялық шаралар жүргізуге барлық аппараттар бар. Bu yerде монитор бар, дефибриллятор аппаратымыз бар, өкпенің жасанды желдендіру аппараты бар. Бұл жерде жедел жәрдеммен келген жағдай өте ауыр науқастарда осы жерде бірінші алғашқы көмек көрсетіледі. Сосын қалыпты жағдайға келтіргеннен кейін жансақтау бөліміне ауыстырамыз. Бұл біздің перзентханаға облыстың барлық аудандарынан, көпшілік аудандарынан ауыр науқастардың да түседі. Сол науқастарға көмек көрсетіледі. Қазақстандағы ең ірі перзентханалардың бірі болып саналады. Түсінікті. Енді айына күніне немесе шамамен қанша ауыр жағдайдағы әйел келеді сіздерге? Әйел келгендегі ең ауыр бір жағдайда көмек көрсеткен кезіңіз есіңізде болды ма? Бір пациент туралы бір оқиғамен бөліссеңіз. Жағдаймен келеді, кейде жедел жәрдеммен, скорыймен алып келеді, эклампсиямен келеді. Осы жерде бірінші келген кезде біз өкпені жасанды желдендіру аппаратына қосатын жағдайымыз болады. Енді дефибриллятор құдай сақтасын, өте жиі емес. Основной монитор қосамыз, өкпені жасанды желдендіру қосамыз. Мына дефибрилляторды аз қолданамыз. Өйткені ол аритмиялық жағдайда ғана қолданылады. Мына жерде бұл баланың жүрек соғысын неғылатын КТГ аппараттар, гинекологтар өздері баланың жағдайын көріп отыр. Кемінде қанша дәрігер келеді бұл жерге? Қажеттілікке байланысты қанша дәрігерге дейін келеді? Бақылау кірген кезде кезекшілікте бізде 4 акушер-гинеколог болады, 3 реаниматолог дәрігер болады. Бірақ көмек керек болған кезде орталықтың керек болған дәрігердің бәрі шақырылады. УЗИст бар, лаборанттар бәрі келеді. Кезекші лаборант бригада бар. 2-3 дәрігер дежурствоға тұрады. Тағы сырттан көмек керек болатын болса, бізде не бар? Ургентная служба облыстық клиникалық ауруханаға. Бұл жерде қандай дәрілер списоктер осы жерде, мысалы, бізде основной жерде гипертензивті преэклампсиямен түскен науқастарға арналған қан қысымы жоғарылап түскен. Бұл жерде бізде қолданатын преэклампсияда магний сульфаты, магнезияны. Егерде ауданда салынбаған болса, біз стартовый дозадан жібереміз магнезия, сосын поддерживающий дозасы бар, қосымша кейінгі. Кейін дәрілер бар, жерде допигит дәрілер, қан қысымын түсіретін, катетер фолия, тамырларға салатын, міне ішіне тұрған магний сульфаты, перчаткілер, фолия, катетер қоятын, тамырға салатын катетерлер барлығы бар, керектілердің бәрі. Бұл бір науқасқа арналған, бұл егерде қолданып болғаннан кейін басқасын жаңартып қояды қыздар.
Нөмірі облыстық перинаталдық орталық ауыр акушерлік және экстра генетикалық патологиясы бар жүкті босанатын және босанған әйелдерге, гинекологиялық науқастарға және жаңа туған нәрестелерге консультациялық, диагностикалық, білікті және мамандандырылған медициналық көмек көрсететін 3-ші деңгейдегі мекеме болып табылады. Бұл біздің орталықтың босану бөлімінің біреуі. Бізде ондай босану бөлімінің 9-ы бар. Оның ішіндегі 3-еуінде 2 орындық, 13 орын дайын тұр. Әр босану бөлімінде үй жағдайына жақындатылған жағдай жасалған. Жүкті әйел босанудың бірінші сатында отырса, допқа отырған жағдайда өзіне қалай ыңғайлы, мынау шведская стенка дейді, шведская стенкаға асыл тұрса да болады. Босанған кезде әйел тек қана жатып емес, отырып, мынандай істеп қойғанбыз, кресло, отырып босануға болады. Онан кейін босанған балдарға барлық жағдайда жасалатын бірінші көмегіміз дайын тұрады. СИПАП аппараты, монитор пациента, мешок амбу, бірінші реанимациялық көмектің бәрін жағдай жасауға бізде дайын тұрады. 24 сағат бойы дәрігер неонатолог, дәрігер детский балалар реаниматологы көмекке келеді бізге. Онан кейін жүкті әйелдің келген кездегі балдарының тексеретін, бағана қабылдау бөлімінде айтқандай, барлық бөлмелерде бізде КТГ аппараты дайын тұрады. Онан кейін монитор пациента деген дайын тұрады. И босану қабылдау бөліміндегі көрсеткендей 3 комплектіміз бар. Ол қан кеткенде, онан кейін давлениесі көтерілген кезде и шокқа түскендегі бірінші көмекке көрсететін комплекттеріміз дайын тұрады. Онан кейін СОС телефонымыз бар, СОС кнопкамыз дейді. Оны басқан кезде бізге керек детский реаниматолог, үлкен жос реаниматолог, лаборант дәрігерлер СОСпен оларға звонок басқан кезде оларға телефон қоңырау барады. Олар 3 минуттың ішінде бізге келеді. Көмекті көрсетуге дайын тұрады. Барлық бөлмелерде 25 градусқа дейін температураны сақталып тұрады қысы жазы. Ерте босану қаупі бар босану бөлмесі бар бізде. 32 аптаға дейінгі босанатын балдарды ол бөлек босану бөлмеміз бар. Ол жерде 28 градусқа дейін болады. Ол күнделікті жағдайды келген кезде осы залдың температурасын, ылғалдығын, температураны бәрін бақылап тұрады. Біздің перинаталдық орталығымыз 1935 жылы құрылған. Ол ең көне орталықтардың бірі деп есептелінеді. Және де Түркістан облысы бойынша ғана емес, бүкіл Қазақстан Республикасы бойынша ең ірі перинаталдық орталықтардың бірі деп есептелінеді. Біздің перинаталдық орталықта ауыр экстрагениталдық патологиясы бар жүкті әйелдер, босанатын әйелдер, босанғаннан кейін кезеңдегі әйелдер, гинекологиялық аурулары бар, және де шала туылатын нәрестелерге көмек көрсететін орталықтың 3-ші деңгейі болып саналады. Жылында 9,5 мыңға жуықтай босану бізде жүргізіледі. Түркістан облысының 8 ауданынан, түкпір-түкпірінен бізге осындай ауыр экстрагениталдық патологиясы бар балаларға көмек көрсететін жүкті әйелдер босануға, оның ішінде хирургиялық босануға да жіберіліп отырады. Енді төсек орнына келетін болсақ, біздің мекеме 299 орынға сәйкестендірілген. Оның ішінде 12 реанимациялық койкалары бар. Сол және де бізде айта кететін жай, орталықтың негізі жатырында бала жолдасының патологиясы бар, асқыну, предлежание, превращение плаценты деген. Сол диагнозбен жүкті әйелдерді бізге босандыруға алып келеді операция жолымен. Ол кезде әйелдің мүшесін сақтап қалу мақсатымен метропластика деген операция кеңінен қолданылады, кеңінен жасалынады. Және де жатырында бір тыртығы бар жүкті әйелдер өзі босануға мүмкіндік беріледі. Және де айта кететін жай, ол жылдан жылға ол сан өсіп келе жатады. 8 айдың ішінде бізде осы жатырында бір тыртықпен 58%-дай жүкті әйел өзі босанып кетті, аман-есен, балаларын қолына ұстап. Ол да үлкен біздің орталықтың көрсеткіші, нәтижесі деп ойлаймын. Түсінікті. Енді барлығымыз білеміз, былтыр
орталықтың жанындағы дәріхана жарылып, енді жекеменшік дәріхана жарылып, осы орталықтағы жүкті әйелдер мен жалпы босанып жатқан әйелдердің жағдайы үшін барлығы бүкіл ел алаңдаулы болды. Сол кезде енді сіздердің әрекеттеріңіз шұғыл, шынымен батырлыққа тең келетін әрекеттер жасадыңыздар. Сол кезде еске алыңызшы, сол кездегі әрекет қалай болды, сол бағанағы апатты жағдайдан қалай шықтыңыздар? Иә, ол датаны осы орталықтың барлық мекемелері, барлық қызметкерлері есінде. Мамыр осындай жарылыс кезінде әрине ешкім күтпеген еді. Босану процесі жүргізіп жатқан еді, операция жүріп жатқан еді. Және де кенеттен осындай шұғыл жағдай болғандықтан барлық қызметкерлер дер кезінде ешқандай паникасыз тез өз қызметін жасап, және де үлкен рахметіміз көрші үйдегі адамдар есіктерін ашып, жаңадан туған әйелдерді өзіне алып көмектесіп, және де мына жерде фитнес-центр бар ғой, сол жерде жаттығуға келген кәдімгі қарапайым халық өз көмегін аямай көрсетті. Соған өте қуаныштымыз, рахметімізді айтамыз. Одан кейін біз Ордабасы ауданының аудандық ауруханасында 8 ай жұмыс істедік. Өзіңіз ойлап көріңіз, күнделікті сол жерге қызметкерлер жүрді, бардық. Сол жерде жақсы қызмет жасадық. Үлкен басшымызға рахметімізді айтамыз, өйткені ұйымдастырушылық жұмыс өте жақсы болды. 8 ай бойы жұмыс орнын ауыстырып, 8 ай бойы Ордабасы ауданына қатынап жұмыс істедіңіздер, түсінікті. Енді ең бірінші кезекте әйелдерді қайда орналастырдыңыздар сіздер? Жарылыс болғанда біз сразу бізде негізі схема оповещения деген болады, критикалық жағдай болғанда. Міндетті түрде басшылыққа, администрацияға айттық. Одан кейін осы жердегі бригадамызды өзіміз әйелдерді сыртқа шығардық, 103-ке хабарластық. Және де мысалы шұғыл көмек көрсететін, операция жасайтын босану керек әйелдерді біз жан-жақты ауруханаларға жібере бердік. Оған мысалы кәдімгі айттым ғой, кәдімгі азаматтар өзінің көліктерімен тасымалдады. Ешқандай проблема болмады. Тез әйтеуір тасымалдап көмек көрсетілді. Бірліктің арқасында, қайырымды жандардың арқасында бұл апатты жағдайдан аман есен шықтық дейсіздер ғой? Далада да босану болды, оны да қабылдап үлгеріп жаттық. Енді қолымыздан келгенше Құдайдың көмегімен ғой, бірінші. Біздегі орталықтағы дәрігерлер облыстың, осы 8 облыстың түкпір-түкпірінде болған критикалық жағдайда жатқан жүкті әйелдерге және де шала туылған балаларға медициналық көмек, білікті медициналық көмек көрсетіледі, жасалып отырады. Және де ол жыл 12 айда постоянно ретті түрде жүргізіліп жатады. Орталықта білікті дәрігерлер, қандай дәрігерлер жұмыс істеді, жалпы жетістіктері дәрігерлердің? Бізде орталықта жоғары санатты, бірінші санатты дәрігерлер жұмыс істейді. Және де жас буындарды тәрбиелеп үйрететін білікті дәрігерлер бар. Оларға әрқашанда открытый доступ дейді ғой, әрқашанда өзінің үлкендік көмегін көрсетеді. Әрқашанда білікті медициналық көмек қай уақытта болса да көмек көрсетуге дайын. Және де айта кететін жай, біздің перинаталды орталық 2020 жылы Түркістан облысы бойынша ең үздік медициналық мекеме деген марапаттау алды. 2021 жылы республика бойынша аккредитациядан өттік. 2021 жылы және де осы сәбиге ең мейірімді көзбен қарайтын мекеме деген сертификацияны алдық. Және де 2022 жылы сол жарылысқа қарамастан Қазақстан Республикасы бойынша алтын шипагер деген номинацияда ең үздік родовспомогательное учреждение номинациясы бойынша біз ұтып алдық. Тамаша. Енді орталықтың көрсеткішіне тоқталсақ, жалпы көрсеткіштер бойынша не айтар едіңіз? Жалпы қанша бала ана босанады? Көмектер қалай көрсетіледі? Мен жоғарыда айтып кеткендей, жыл сайын 9,5 мыңдай босану болады бізде. 9,5 мыңдай босану. Оның ішінде осы егер қазіргі 8 айда айтатын болсақ, жатыр тыртығымен бізде 58% жүкті әйелдер өздері босанды.
Бірінші қыркүйек 2020 жылда Қазақстан Республикасының президентінің жолдамасы бойынша бізде халқына жолдауына байланысты елімізде демографиялық жағдайының күрделі екенін айтылды. Осыған орай 2021 жылы аңсаған сәби деген бағдарламасы бойынша бізге экоквотасы 7 есе үлкейтілді. Яғни бізде 2021 жылы 463 квота бөлінсе, 2022 жылы 550 квота бөлінді. 2023 жылы нақты айтатын болсақ 666 квота бөлінді. Оның ішінде, мысалы, 2023 жылдың 8 айында экоға 435 әйел жіберілді. Бұл барлық квотаның 65,3%-ын құрайды. Және де нәтижелері де өте қуанышты деп айтамын, себебі жүктілікке 266 әйел тіркелді. Осы 266 әйелдің 261 бала туылды, тірі туылды. Оның ішінде 42 егізі және 1 үшем бар. Мен ойлаймын, бұл өте жақсы көрсеткіш деп. Ленгер қаласынан келген Баян Ахашева перзентханадан 17-ші немересін сән салтанатпен күтіп алды. Әулеттегі немересін қуанышпен қарсы алған әжесі ұрпағынан зор үміт күтетінін айтады. Барлық жоғы 17 немерем бар. Осы 17-ші немере. Мынау келінім 6-сын босанып жатыр, 2-ші келін, 3 келін бар. Бұл 6-сын босанып жатыр. Аллаға шүкір. Ұл босанды, Ахмет деген аты. Қаратау ауданының әкімдігі мен депутаттары жаңадан босанған аналарды отбасы күнімен құттықтады. Құрметке бөленгендердің бірі Рабиға Түймебайқызы. Жасана 2 күн бұрын 5-ші сәбиін дүниеге алып келген. Көп балалы ана сый көрсеткен азаматтарға алғысын білдірді. Осындай акцияға қатысқаныма өте қуаныштымын. Және осындай сый-сияпатқа ие болғаныма мына өзіміздің депутаттарымызға, жаңа қалалық әкімдікке және осы ауруханадағы қызметкерлерге сансыз рахметімді айтамын. Және осындай мүмкіндіктер баршамызға бұйыра берсін. Шаңырақтарыңыз әрқашан шаттыққа толы болсын, сәбилер жыламасын, аналар бақытты болсын. Айта кетейік, перзентханадағы мерекелік шара сәби шаңырақ шаттығы акциясы аясында ұйымдастырылды. Ұйымдастырушылар акциясында аналарға түрлі сыйлықтармен қатар алғыс хат табыстады. Құрметті қала тұрғындары, сонымен қатар Қаратаудан тұрғындары, өздеріңізге белгілі ана күні өтті. Соған байланысты отбасы күні өтті. Солардың байланысты өзіміздің тарапымыздан бірінші рет осы ауданымызда осы перзентханаға келіп, жаңадан босанған нәрестелерді құттықтадық. Сол жерде бізде 10 ата-ананы сөйледі, как раз сол күндері босанған болды. Сол 10 ата-ананы құттықтап өттік. Оның ішінде 6-ау ұл бала, 4-ау қыз бала болды. Соларға марапат бердік. Енді бұл акцияны ойлаймын, енді отбасы күні арай өткіздік. Сол жерде бұл марапаттар өтті. Енді жылда осындай шараны өткізуге дайынбыз. Отбасы күніне орайластырған мұндай шара өзге де перзентханаларда өтіп, аналарға құрмет көрсетілген. Жалпы демографиялық өсімі жақсы. Шымқалада жылына орташа есеппен 30 мыңнан аса сәби дүние есігін ашады. Түркістан облыстық перинаталды орталықта 40 жастағы келіншек 11-ші баласын босанды. Жүкті әйел ағымдағы жылдың 19 қыркүйегінде облыстық перинаталды орталыққа толғағы жиілеп түскен. 20 қыркүйек күні таңғы сағат 5-те батыр ана дәрігерлердің көмегімен отасыз 11-ші баласын өмірге келді. Орталықтағы дәрігерлер анасы мен сәбиінің жағдайы жақсы дейді. Айнагүлдің отбасында 5 ұлы мен 5 қызы күтіп отыр. Үлкені 21 жаста. 11-ші перзентін келіншек Мұстафа деп атапты. Жағдайым Аллаға шүкір жақсы. Алланың қалауымен мен көтергеннен бастап осы дәрігер апайлардың айтқанын барлығын істеймін. Больницаға барып жатыңыз десе жатамын. Же деген нәрсесін жеймін. Өзімді күтемін. Енді әлбетте ана болғаннан кейін сау баланы дүниеге алып келу үшін бірінші анаға күтім керек. Сол үшін өзіме өзім қараймын. Медицина мамандарының айтуынша Айнагүл 11 перзентінде отасыз өзі босанған.
Босану жасындағы әйелдер арасында мұндай жағдай сирек кездеседі дейді дәрігерлер. Ал Батыр ананың жолдасы Сарыағаш ауданына қарасты Нұрлы Жол ауылында имам. 11 баланы өміріне әкелген келіншектің өзі бала күтіміне байланысты үйде отырады. Ауырып жатқан баланы жуындыруға бола ма? Белгілі педиатр жауап берді. Егер балада безгек ауруы болмаса, ешқандай да қорықпай жуындыра беріңіз. Еш уайымдамай дейді дәрігер. Егер баланың қызуы көтеріліп тұрса, онда судың қатты суық емес екеніне және қатты ыстық емес екеніне көз жеткізіңіз. Ванна қабылдап болғаннан кейін баланы жылы ұстап, шашын кептіріңіз, жайлы төсекке жатқызыңыз. Бөлмедегі температураны дұрыс, яғни 23-24 градусқа дейін қойыңыз. Ылғалдандырғыш қосыңыз. Сөз соңында ауырып жатқан баланы жуындырудан қорықпаңыз дегім келеді дейді дәрігер. Беттегі ісінуді кетіретін жаттығуларды біле жүріңіз. Тарасовтың айтуынша, жүрек, бүйрек немесе аллергиялық аурулардан туындаған ісінуді кетіру үшін таңертең арнайы жаттығулар жасау пайдалы. Арқа мен мойынды тік ұстап отырыңыз. Басыңызды оң иығыңызға қарай баяу бұрып, сол иығыңызды төмен түсіріңіз. Келесі жаттығу сол бастапқы позициядан орындалады. Иықтарыңызды жоғары көтеріп, басыңызды артқа тартыңыз. Жаттығуды 3-4 рет қайталаңыз. Содан кейін ғана бетке арналған жаттығуларды бастаңыз. 1-2 деп санаған соң ерніңізді біріктіріп күлімсіреңіз. Бұл жаттығуда 3-4 рет қайталаңыз. Дәрігердің айтуынша, суық сумен душқа түсу, бетті мұз текшесімен сүрту, ылғалдандыратын салқындатылған маскалармен, патчтар, саусақтармен немесе роликпен бетке массаж жасау арқылы ісінуді кетіруге болады, дейді маман. Түркістан облысының облыстық клиникалық ауруханасы өңір халқына жоғары сапалы мамандар көмек беретін бірегей медициналық орталық. Нейрохирургия бөлімшесінде жүйке тамырларының орталық және шеткі жүйесі сыр берген азаматтарға, дегенерациялық дерттерге, омыртқа жарақаттарына жоғары дәрежелі дәрігерлер отаның барлық түрін жасайды. Ортопедиялық бөлімшесінде сүйек және буындарға заманауи технологиялар негізінде ота жасалады. Тізе және жамбас буындарына эндопротездеуді, өзге де күрделі оталарды жоғары дәрежелі мамандар жасайды. Біздің басты құндылығымыз пациентке сапалы қызмет ету, жоғары жауапкершілікпен бірге жұмыс істеу.